фамилиясын аты атамасаңыз ата мын жерде әкімдіктере шара жоқ неге әкімдер шара жоқ бізде тиісті қылмыстық кодекс нормаларымыз бар сондықтан да мынау ә, тиісті фамилияларын беріңіз соды біз жауапқа тартамыз ал егер жұмыс істей алмасаңыздар мынау ә, министрмен қоса бі, біз қуып шығамыз министрліктен біз аямаймыз жайылымды жерлерді бірінші болып халыққа қамтамасыз етуіміз керекпіз құрметті бақыт ә, бақытжан жұмабекұлы бірінші кезекте депутаттық этика деген бар сіз қатты кетпеңіз агрессиясыз сөйлеңіз менің сұрағымда көлік министрі марат кәрімжанұлы сізге айтыңызшы мына жолда қашан тәртіп орнайды отыз жылдың ішінде Темір жолды табыс көзіне ғана айналдырған бұрынғы басшылардың тек қаржы табумен ғана айналысқанын біз жақсы білеміз сол ескі қазақстан өкілдері сөлін сорып бізге тек қаңқасын қалдырды айта айта жақталды жылдағы жыр сапа болса нөл совет заманынан қалған ескі вагондар сүйретіліп әлі жүр теміржол паркінің алпыс пайызының тосы тосы шыққан министрлік не дейді екі мың отызға дейін жарылқаймыз дейді бірақ біздің қтжға бәрібір өйткені шекелері шылқып жүрген менеджерлерге мен айтайын қазақстан темір жолының құны көк тиын жиырма алты жылда жарылтпаған саланы жеті жылда жарылқайды дегенге жан баласы сенбейді өйткені үнемі айтатындар ертегі айтатындар аңыз екі мың отызға дейін қалған вагондардың сексен пайыз тозып екі қолды мұрнымызға тығып отырмасымызға кепілдік бере аласыз ба министр мырза терезесі ашылмайтын кондиционерлері істемейтін қабырғасында тарақандар жүретін ескі вагондардың өзіне жаз мезгілінде билет таппайсың тапсаң бағаның өзі ол қымбат сөйте тұра біз билетті субсидиялауға жыл сайын сыстырлатып миллиардтарды санап береміз пойыздардың жиі кешігетінін мен айтпай ақ қояйын кестеден бір екі сағаттың кешігуі ол біз үшін үйреншікті жайт болып қалған сөйте тұра туризмді түлетеміз дейміз бізге туристік маршруттарға арналған стратегиялық жоспар керек тоқ етер мынау ескі қазақстанның мұрасы болып қалған жол мәселесін қашан шешесіздер 26 жыл күттік әлі қанша күтеміз заманауи вагондарға кезексіз тиімді бағада мінетін күн туа ма бұл қазаққа рахмет құрметті ерлан жақанұлы менің сауалым премьер министрдің орынбасары тамара дүйсеноваға және ұлттық экономика министрі әлібек қуантыровқа сауалымның негізі мынау қазақстандықтарды қылқындырып бара жатқан лудоманияға қатысты алдымен енді осы құмар ойынның құлқыны туралы ақпарат берейін елімізде қазір үш жүз елу мыңнан астам азамат құмар ойынның инесіне отырған екі мың он тоғызыншы жылмен салыстырғанда өткен жылы құмар ойындармен бәс тігу елімізде қырық есеге көбейген ол олма букмекерлік кеңселердің бір жылдық қаржы айналымы бір триллион теңге болған лудомания дертіне шалдыққан жүз жетпіс төрт мың жас қазақстандық отыз алты миллиард теңгеге бәс тіккен қазір енді мына құмар ойын ойнайтындар шетінен қылмыскер болып жатыр өткен жылы жүз елу жеті мыңнан астам қылмыс жасалса соның жиырма пайызы құмар ойынға құныққандардың мойнында ал суицид жасаған 3676 отандасымыздың әр бесіншісі лудомания дертіне шалдыққан деген дерек келді бұл енді лудомания бір адамның тағдырын құртпай тұтат отбасыларды білдіреді елімізде ажырасқан әр он отбасының жетеуінде жанжал лудомания дертінің салдарынан шыққан ал біз енді қалай күресіп жатырмыз біз мынау қоғамдық көліктердің сыртын тұрғын үйлердің қасбетін түгелдей лудоманияның жарнамасына бердік дәл осы мәселені мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев та айтқан еді енді мәселе айтылды бірақ биліктің не күтіп отырғаны түсініксіз себебі былтыр аманат партиясының депутаттары лудомания дертіне қарсы заң жобасын дайындады елуден астам түзету бар үкіметтің қарауына жіберілді арада бір жыл өтті бірақ айрв әлі дайын емес есеп қисап билік кімнің қасқа бағын бағып отыр деп сұрағым келеді екіншісі ұлттық спорт алаңдары көкпар мен бәйгенің барлығы қазір тотализатордың орындарын айналып кетті ұлтымызды сақтайымыз деп жүргенде ұлттық спортымызды құмар ойынның алаңына айналдыру кімге керек болған сұрағым келеді осы ұлтымызды жұртымызды құртып жатқан құмар ойын түгел тоқтататын кез келді ғой құрметті үкімет мүшелері құрметті әріптестер осы сауалдарға жауап берсеңіздер жақсы депутат аймағамбетов асхат қанатұлы құрметті ерлан жақанұлы менің сұрағым ажар гениятқызына біріншіден аманат партиясының бағдарламасына сәйкес ауылға жұмыс істеуге баратын дәрігерлер үшін көтермеақысын біз 10 миллионға дейін жеткіземіз деген жоспар болды бұл мәселені шешу үшін біз заңға түзету енгіздік үкіметке қорытындыға жібердік бірнеше ай өтті бірақ қорытынды да жоқ жауапта жоқ бұл мәселе қалай шешілет қолдайсыздар ма екінші мәселе бір жылдан бастап бізде еңбек гигиенасы туралы арнайы дербес институт болған қазір ол институт медицина университетінің бір бөлімшесі ретінде жұмыс істеп жатыр енді шахтерлардың айтуы бойынша қазіргі уақытта бұл институтты оңтайландырамыз деген жоспарлар бар екен бұл институт дербес институт ретінде жұмыс істеу керек деп санаймыз сондықтан қарағандыдағы бұл институтты біз светлана де, де бұны қарадық осы мәселені дербес институт ретінде жұмыс істеу үшін мәселені шешу керек деп санаймыз және де үшінші мәселе бұл онкология бойынша онкология бойынша 2020 мың жылы бізде онкогематология ы ә, гобмп дан мәміске көшірілді ә, яғни қазір ол екі пакетте осыған орай қазіргі уақытта бізде мынау і ә, үш миллионға жуық осы мәміспен қамтылмаған азаматтар уақытында узи да ала ал алмайды кт да ала алмайды анализден өте алмайды бұларға өте қиын болды ен нәтижесінде ауруы асқынып кетуге сондай бір үлкен ұқпал ықпал етеді деп ойлаймын бұл шешім ал басқа аурулар үшін мәмстегі олар енді гобмп мен мәмс болғаннан кейін олар салпандап, бір жақтан бір ем басқа жақтан ә, мәселені қарайды сондықтан бұл да өте қиын сондықтан бұл мәселе енді өте күрделі мәселе болғаннан кейін әлеуметтік маңызы бар ауру болғаннан кейін бұл мәселені гобмп ның шеңберінде екі мың жылға дейін қалай болды солай шешу керек деп санаймын сонда біздің азаматтарымыздың денсаулығы үшін бұл өте жақсы болады сіздің бұл мәселеге жаныңыз ашитынынды білемін сондықтан бұл мәселені бірге шешейік рахмет ерлан жаханұлы бірінші сұрақ і шаруашылық министрлігіне сұрақ қояр алдында бірінші жалынды сәлемімді тамара қасымовнаға жолдағым келіп тұр тамара қасымовна бір екі жыл бұрын мынау президент кеңесшісі болып тұрған кезінде сізбен видеоконференцияға шыққанбыз сонда ы ә, солтүстік қазақстан облысының бостандық деген ауыл бар ауыл тұрғындары жайылымды жерлерінен айырылып қалған сонда сіз маған жеке маған және ауыл тұрғындарына уәдеңізді төгіп төгіп бергенсіздер мен әп әдемі түк енді қазір министрдің министрліктің қызметіне отырдыңыз сондықтан да мына жерде осы мүмкіндікті пайдаланып сізден ауыл тұрғындарынан жалынды сәлемді жеткізіп отырмын енді мен ауыл шаруашылық министріне мен тиісті сұрағым біз жер аманаты республикалық комиссиясы нәтижесінде сегіз жарым миллион гектар жерді қайтардық ол жер аманаты комиссиясының үлкен жұмысы міне ол ең біріншіден ол бірінші қайтарылған жерлер бұл жайылымды жерлер халықтың мал жаю үшін бірінші ол жайылымды жерлерін қамтамасыз ету үшін бірақ та соңғы уақытта біз теріс сигналдарды алып отырмыз қандай сигналдар мынау біздің қайтарған жайылымды жерлеріміз жергілікті мынау әкімдер Жем жемқор әкімдер оны оңды солды жергілікті ол олигархтарға және байқуаттыларға қайтадан беріп отыр сондықтан да міне мына жерде отыр ма мынау айдарбек сапаров білмеймін жауап берсін ол ақпарат бар ма ол әкімдер кім аты жөндерін бәрін осы жерде атасын рахмет тамара қасымқызы сіз жаңа өзіңіздің баяндамаңызда барлық жоспарланған жұмыстар үкіметтің бақылауында екеніне сендіргім келеді дедіңіз менде де сенгім келеді бірақ сене алмаймын өйткені өз сөзіңізде депутаттардың ұсынысы ескерілді дедіңіз менің сөзімді қаперін алып жатқан министрлік өкілін әлі күнге көргенім жоқ әнеу күні ең болмаса тоқта тоқтаттұрайық дедім оны ешкім ескермеді міне бір апта бұрын тағы да ақтоғай елді мекенінде жүнісбек мирхат талғатбекұлы деген мың тоғыз жүз тоқсан төртінші жылғы жігіт қайтыс болды ауруханаға жете алмай содан кейін сіз баға 15 бес пайыздан аспайды дедіңіз бұған да сену қиын елді мекендерді 2027 жылға дейін газбен қамтамасыз етеміз дейсіз мен бұған мүлдем сенбеймін себебі Балқашаудан бір мысал, алматы облысы балқаш ауданы бақанас елді мекеніне осыдан үш жыл бұрын қобырын бәрін тартып қойған құбырлар шіри бастады газ әлі жоқ екі жылда ауылдары ә, жүздеген ауылдарды ә, сумен қамтамасыз етеміз дедіңіздер бұларыңыз да өтіріктеу өйткені аягөз ауданындағы қарапайым үш ауылды сумен қамтамасыз ете алмай отырғандарыңызға он жылдан асып кетті жайлы мектеп жобасы үш жүз алпыс тоғыз мектеп саламын дегендеріңізге мүлдем сенбеймін енді айып етпеңіздер астана алматы тас жолы келесі жылы бітеді дейсіздер қалбатау майқапшағай жолының бітпей жатқанына қанша жыл болғанын білетін шығарсыздар осы орайда сұрақ құрметті тамара қасымқызы сіздердің мына жоспарлап отырған істеріңіз орындалмай қалса жауапкершілікті кім алады мойнына сіз аласыз ба нақты соның фамилиясы аты жөнін айтыңызшы қашан халыққа тиімді қол жетімді бағдарлама іске қосылмақ дәл осы тарапты пайдаланып жеті жиырма жиырма бесте міне бүгін лимит ашылды бес минутта бітті де қалды оқырмандардан хаттар келіп жатыр бұл не деген сұмдық деп менен банк менеджері 1 миллион төрт жүз мың сұрады деп айжан есімді перизат есімді оқырманым жазса раушан есімді оқырманым жеті жүз мың теңге сұрады деп мінекей хаттарын жіберуде бұл қашан тоқтайды қашан бір жақты қыламыз бұл бағдарламаны